Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реалти Шымкент парақшасына. Ақжайық мөлтек ауданынан 9 соттық жер телімімен, осындай керемет ауласымен үйімізді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Мінекей, жарқыраған, тамаша, жоғарғы деңгейдегі ремонтымен үйіміз. Мінекей, бұл холл бөлмесі, күнделікті холлдан мына жақта малый зал болып саналады. Мінекей, өте тамаша проект, 2017 жылы салынғанмен, өте состояние сі тамаша. Сол жағымызда мынандай керемет столовая, ар жағында ас бөлме, кухня. Мінекей, толық жиһаздармен жабдықталған керемет үй, жоғарғы деңгейдегі ремонтымен. Мына есіктердің бәрін мән берсеңіздер, мындай тамаша. Ал мынау зал бөлмесі. Мінекей, осындай тамаша кең зал бөлмесі. Бұл жерде де қымбат қымбат жиһаздар, оның бәрі енді келісім бойынша, келісе бересіздер. И мына жерде төрде намазханасы бар екен. Мінекей, полностью бұл жерде де жиһаздармен. И және мынау керемет баспалдақ, екінші этажға шығатын, таза ағаштан жасалынған, орех, қарағаш. А мынау осы бірінші қабатқа арналған жуынатын бөлме. Енді кеттік, екінші қабатты бірге обзор жасайық. Ал екінші этажына келетін болсақ, мінекей, мынау қарағаштан жасалынған лестница, мынаның бәрі таза орех. Мінекей, осындай керемет баспалдақпен екінші этажға шықтық. Бұл жерде, мінекей, бірінші жатын бөлмеміз бар. Бөлмеде кондиционер, люстры, шторы, мынандай шкафтар. Және қарама қарсысында осы екінші этажға арналған жуынатын джакузи. Мінекей, осындай тамаша ремонты сақталған. И коридормен мына жерде және екі жатын бөлме. Мынау гардеробная, гладильная, қарама қарсысында бір детская комната. И төрде үй егелерінің үлкен спальня сы. Мінекей, мынау жатын бөлме өзінің жеке гардеробымен. Осындай тамаша үй баршаңызға жұғысты болсын! Ақжайық мөлтек ауданында, қазір даласында көрсететін боламыз. Ал мынау ауласына келетін болсақ, мінекей, осындай керемет соңғы үлгідегі үй, 2017 жылы салынған. Алдында беседкасы да бар, толық осындай озеленение. Мінекей, осындай тамаша үйіміз 10 соттық жер телімімен. Мінекей, беседкасы бар, әдемі, красивый ландшафтный дизайн, толық натуральный траверсімен қоршалған. И үйдің артқы ауласында барлық хозпостройка сының бәрі дап дайын. Мына уличный санузел, мына жерде баня, ар жағында котельная. Мінекей, мына жерде баня полностью дап дайын, мына жағында котельная өзінің стеллаждарымен. Мынау жаңа үйде баспалдақтың астынан шығып кететін артқы аулаға есігіміз. И және мына жақта барбекюміз бар, қазан ошақ. Мінекей, үйде жағдай барлық жасалынған тұрғындарға. Мынау барбекю зона и және мына жерде летняя кухня мыз бар. Осында в основном тамақ істелініп, мінекей, әрі отыратын осындай тамаша бөлме, жазғы кухня, рабочая кухня. Ал мынау осындай керемет ауламыз, толық ландшафтный дизайн жасалынған, әдемі озеленение, елки, гүлдер түрлі, сан түрлі. И және ар жағында керемет пруд ымыз да бар. И мынандай өте үлкен, бірнеше автокөлікке арналған биік бастырмамыз бар. Осындай тамаша үй баршаңызға жұғысты болсын! Үй іздеген достарыңызға поделиться ны басып, бір бірімізге сауап іс жасайық. Мінекей, керемет үйлер баршаңызға жұғысты болсын!